Петропавлда дін саласындағы ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жетілдіру азаматтық қоғамның тұрақты жолы атты облыстық оқыту семинары өтуде. Екі күнге созылатын шараға тәжірибе алмасу мақсатында еліміздің бірнеше аймағынан арнайы мамандар шақыртылған. Олар жергілікті мамандармен дін мәселесі төңірегінде әңгіме өрбітіп, білгендермен бөліспек. Бүгінде әлемде теріз діни ағымдардың келтірер залалы мен ұйымдастырған қастық оқиғалар жайлы жиі айтылып жүр. Біздің елде де дәл осы тақырып арқау болған түрлі жиындар өткізілуде. Отандастарымыз адамды дұрыс жолдан тайдыратын мұндай оқиғалардың дер кезінде алдын алудың жолын бірлесіп іздеуде. Айта кетейін, теріс пиғылдағы діни ағымға ерген жандар өздері ұстанған жолдарын насихаттау мақсатында ақпараттық кітапшалар тарататын көрінеді. Бір жылдың ішінде елімізде мұндай әдебиеттердің 600-нің таралуына дер кезінде тосқауыл қойылыпты. Бұл жайлы еліміздің дін істері комитеті өкілдері айтып отыр. Әрине, кез келген салада өзінің маманынан кеңес алса, онда оның тура жол тауып кетуіне біраз септігі тиер еді. Мінекей бүгінгі таңда біздің көбінесе жастарымыздың да адасуы бұл мамандардан емес, сырттан келген ғаламтор арқылы келген ақпараттардан сусындау арқылы радикалданып жатқан жағдайлар кездесіп жатыр. Әрине, бұның бәрі қарап жатқан жоқпыз. Дін істері комитеті прокуратурамен бірлесе отырып, бірнеше мыңдаған уже ғаламтордағы парақшаларды, сайттарды жауып жатыр жыл сайын. Бірақ ең қиыны бізде ғаламторда бүгін жапқан бір сайт портал ертең басқаша атаумен қайтадан құрылып кетіп жатыр. Жиынға қатысушылар әсіресе жастар арасында діни сауаттылықты арттыру керектігін тілге тиек етті. Бұл ретте әсіресе бұқаралық ақпарат құралдарының дұрыс ақпарат таратуын атап өтті. Біздің Жамбыл ауданында екі газетіміз бар. Мемлекет тілінде Ауыл Арайы 90-шы жылы құрылған сельский новый газетіміз 71 жылы ауылда құрылғаннан бері сонда. Сондықтан екеуінің қосып айтқанда тиражы 4,5 мың, біздің халық енді біздің газетті тосып отырады. Аптасына бір рет шығамыз. Енді оның бетінде мемлекет тапсырмасы мен материалдар нету керек. Қазіргі кезде мынау дін туралы біз материалды көбейтіп жатырмыз. Сондықтан тағы да өзім қайталаймын, мұндай кездесу бізге өзімізге керек. Теріскей жерінде өтіп отырған бұл семинарға тәжірибе алмасу мақсатында еліміздің бірнеше аймағынан арнайы мамандар шақыртылған. Олар екі күн бойына дін мәселесі төңірегінде әңгіме өрбітіп, білгендерімен бөліспек. Тоғжан Ақмағамбетова, Әйгерім Ержанова, Қазбек Арапбаев, муниципалдық телеарна.